Ал осыдан 2 жыл бұрын ақыш елшілік алдында өзін өртемек болған азаматқа қатысты дау әлі жалғасып жатыр. Бүгін жүк көлігі үшін басталған аты шулы істі Қарағандының облыстық соты қайта қарады. Я уже устал от этой жизни. 3 года мою жизнь и мою семью превратили в кошмар. Все этот беспредел. Я хочу обратиться к вам, чтобы вы дело взяли под свой личный контроль. Амалы қалмаған қарағандылық Владимир Алиференко қалған үмітін мемлекет басшысын артып отыр. Өйткені 3 жылға созылған даудың соңғы нүктесін қоятын құзырлы орган жоқ деп қапалы. Бір емес өзін 2 рет өлімге қиған азамат бұл жолы да өзімді тірдей өртеуден басқа амал таппай отырмын дейді. Бәрі артта қалды ма десем, қарсы жақ сотқа қайта арызданыпты. Арызды белгіленген уақыттан кеш жазған. Ол заңсыздық емес пе? Не істерімді білмеймін. Ақырғы шараларға барам. Мені ешкім тоқтата алмайды. Әуелі жоғарғы сот, кейін ақыш елшілігінің алдында өзін өртемек болған Владимир соттың жұмысына көңілім қалды дейді. Отбасыдан береке қашқан аздай, жалғыз күнкөріс көзі жүк көлігінде амалсыздан сатуға мәжбүр болыпты. Оның өзі өз қажеттілігіне пайдаланып, жарамсыз еткен Кузнецовтың кесірінен тиін-тебенге өткен сөзінше. Бұл аздай КамАЗ үшін берген кепіл ақыны 2 есе қайтарып беруді талап етіп отыр. Бірақ барлығының талап тілегін тыңдаған қазылар сот үкімін Владимирдің пайдасына шешті. Сотта өте көп нәрсе айтылды, бірақ біз өзіміздің құжаттарымызда дәлелдерімізді бердік. Сот үкімі әділ болды, бірақ қарсы жақ осымен тоқтайды деп ойламаймын. Бірақ сотқа қайта арызданатынын, арызданбайтынын Сергей Кузнецовтың өзі айтқысы жоқ. Жүк көлігіне таласқан Владимир Алиференко мен Сергей Кузнецов арасындағы текетірес осыдан 3 жыл бұрын басталған еді. КамАЗдың құнын 5 миллионға бағалаған Владимир кепілдік ретінде 3 миллион 530 мың теңгенің ғана алғанын айтады. Ал 1,5 айдан кейін қарызын сұрап барған көліктің иесіне Кузнецов ақша емес, сотқа шақыру қағазын ұстатқан. Содан бері әділдік іздеп талай мекемелердің есігін жағалаған болатын. Өзін 2 рет өртемек болған азаматты тәртіп сақшылары күштеп тоқтатқан. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысынан.